гранттарына құжат қабылдау басталды. Науқан 20 шілдеге дейін жалғасады. Үміткерлер ЕГУ арқылы онлайн режимде немесе университеттің қабылдау комиссиялары арқылы офлайн тәртіпте өтініш бере алады. Грант иегерлерінің тізімі 10 тамызға дейін жарияланады. Аз қамтылған отбасылардың коммуналдық шығындарының бір бөлігі өтеледі. Тариф бағасы өсетін болғандықтан халықтың әлеуметтік жағынан аз қамтылған топтарына осындай жеңілдік қарастырылады. Мұндай тетік мемлекеттік тұрғын үй көмегін көрсету аясында көзделген. Шығындарды өтеу үшін 90 сайын төленеді. Басты шарт төлем алушының меншігінде Қазақстан аумағында бір ғана баспана болуы керек, немесе ол мемлекеттік тұрғын үй қорынан, жеке меншік тұрғын үй қорынан жергілікті атқарушы орган жалдаған баспананы жалға алушы болуы тиіс. Жалпы соңғы 4 жылда 174 мыңнан астам абонентке тұрғын үй көмегі үшін жалпы сомасы 5 миллиард теңге төленді. Ал осы жылдың 6 айында 31 мың отбасына 630 миллион теңге көмек көрсетілді. Осылайша коммуналдық қызметтер тарифтері көтерілген жағдайда өтемақыда ұлғаяды, яғни аз қамтылған азаматтардың шығындары ұлғаймайды. Тұрғын үй көмегімен тағайындау үшін азаматтарға тұрғылықты жері бойынша әкімдікке жүгіну қажет. Екібастұз жылусыз қалмайды. Үйлердің дені жылыту маусымына дайын. Павлодар облысының әкімі осылай деп мәлімдеді. Дегенмен көп пәтерлі 184 үй не пәтер иелері кооперативі арқылы, не мүлік иелері бірлестігі арқылы басқарылмайды. Қазір мәселені шешу үшін жауапты ірі кәсіпорындар пулы жасақталған. Асайын Байханов орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте кейінгі 10 жылда алғаш рет Екібастұздағы 690 үйдің 570-і алдағы жылыту маусымына дайын екен туралы акта алды деді. Жалпы облыста 5 жылу станциясы мен 400 қазандық бар. Олардың барлығына қазір тиісті жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Бәр қазандықтар нақты кестемен бекітіліп, сол жердегі жөндеу немесе дайындық жұмыстары жүріп жатыр жерде. Біз ол жұмыстардың бәрін осы жылу маусымы 2023-24 жылдың жылу маусымына толықтай дайын болады. Жақаннан да бірер ақпар, Мексиканың батысында жарылыс болып 6 адам қаза тапты. Бомба бас прокурордың кеңсесіне жақын маңда іске қосылған. Көз жұмғандардың арасында 4 қауіпсіздік қызметкері бар. Бір қылмыстық топтың мүшелері бомбаны іске қосты деген күдікке алынып отыр. Жергілікті үкімет мұны лаңкестік әрекет деп мәлімдеді. Оқиға кек алу мақсатында ұйымдастырылған болуы мүмкін. Себебі соңғы кездері Мексика үкіметі қылмыстық топтарға қарсы күресті күшейткен. Пәкістанда алапат тасқын жүрді. Табиғи апаттан егістік алқабына зақым келді. Үйлерді су басып, түнде тұрғындар барар жер таппай қиналды. Құтқарушылар кешеден бері 1500-ға жуық адамды қауіпсіз жерге көшірген. Көршілес Үндістандағы өзеннен мол су жіберілгеннен кейін тасқын басталды дейді жергілікті тұрғындар. Қазір су басқан өңірде құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Елге оралсақ, Қостанай облысында 49 жыл бұрынғы температуралық рекорд жаңарды. 1974 жылы 11 шілдеде термометр 40 градус ыстықты көрсеткен. Ал 2 күн бұрын сынап бағанасы 41 градусқа дейін сырғыды. Жалпы аптап ыстық Қостанай облысында аптадан артық уақытқа созылды. Синоптиктер бүгіннен бастап өңірде жел соғып, жаңбыр жауып, ыстықтың беті қайтады деп отыр. Еліміздің бірнеше өңірінде аптап ыстық, әсіресе оңтүстік шілденің нағыз шіліңгір ыстығы басталды. Күн райын болжау мекемесінің дерегінше Шымкент қаласында алдағы 2 күнде ауа температурасы 45 градусқа дейін көтеріледі. Осыған байланысты мегаполисте сақтық шаралары күшейтілді. Шілденің шіліңгірінде жұрт өзен жағалап судан сая іздейді. Шаһарда Қошқарата, Бадам, 9 су айдындарынан бөлек 18 аквасаябақ жұмыс істейді. Күн райының ысуына байланысты бұл орындарда қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Суда қауіпсіздік қамтамасыз ету мақсатында 4-ші жылдар комиссиясының отырысында бірнеше мекемелерге бұл бағыт бойынша тиісті тапсырмалар беріліп, қазіргі таңда тұрақты түрде жұмыстар жүргізілуде. Сондай-ақ су айдындарында қауіпсіздік үйрету бойынша қазіргі таңда 13 меморандум түзілген. Бүгіннің өзінде түс қайта ыстық 46 градусқа жетті. Лүпеткен жел жоқ, ауа тымырсық. Әдеттегідей көшелерде сапырылысқан адамдар да аз. Есесіне тынысы тарылған жұрт мынадай субұрқақтарды жиі төңіректейді. Мөлдіреген судың көкке шапшыған тамшыларынан жанға ләззат, денге жайлылық іздеп жүр. Шілдеде өрт те жиілеп кетті. Төтенше жағдай қызметіне құрғақ шөптің немесе қоқыстың тұтануы туралы күніне 20-30 қоңырау келіп түседі дейді мамандар. Жалпы күні сығалы мегаполис аумағында 400-ден астам өрт оқиғасы болған.
жоғары өтімді техника бірлігінің барлығы жауынгерлік яғни дайындық оқжетпеңізде боеготовность дейді соған әзірленді. Қазіргі таңда барлық техникамызда, барлық құрылғыларымызда яғни жауынгерлік қызмет қаруға яғни дайын. Ауа райын болжау қызметі апта ыстық екі күнге созылатынын айтады. Апта соңында күннің беті қайтқанымен одан кейін шілде қайтадан күшіне мінбек. Ғани Қалмаханов, Тұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент. Жамбылдық диқан егістігіне дронмен дән де дәр де себеді. Аймақта бірінші болып тың жолмен тыңайтқыш себуді қолға алған шаруа осында ерекше тәсілмен еңбек өнімділігін арттыруға болатынын айтады. Ол 15 жылдан бері мал азығы үшін арпа бидай егеді. Ал алқабына бұған дейін ауыр техника арқылы тыңайтқыш сеуіп келген. Қытайда қолданылатын әдісті бірінші болып енгізген Сәуленбек Көмекбаев құны 8 миллион тұратын ұшу аппаратымен сағатына 20 гектар жерді дәрілейді. Тиімділігі жоғары технологияны телефонмен басқарады. Шаруа аудан бойынша 1000 гектарға жуық егістікті дәрілеп берген. Алдағы уақытта құрылғының тағы біреуін алмақ. Оның бастамасына салалық басқармадағылар да қызығып отыр. Дәрі Наполеонға шашылады. Оған деген сұраныс өте көп. Жуалы ауданында егістік алқап бар. Суармалы жерде бізде картошка егеді, жүгері егеді. Ол картошканың арасына трактор кіреді, оны таптайды өздеріңіз білесіздер. Жетісу облысында Балқаш көліне барар жолдың жөнделіп жатқанына 5 жылдан асты. Одан бері құрылыс материалдары 2 есе қымбаттады. Жобаға түзетулер қажет. Сондай-ақ аймақты көгілдір отынмен қамтудың ауқымды жобасын жалғастыру үшін де қомақты қаржы керек. Осы мәселелерді өңірге келген депутаттар талқылады. Тағы бір өзекті мәселе Алакөл жағалауындағы 2 ауылда демалыс орындарының көбеюіне байланысты электр қуатының тапшылығы сезіліп отыр. Республикалық бюджетті нақтылау барысында өңірдің сұрау салған қаржысын толық көлемде бөлуіне өңір басшысы өтініш жасады. Халық қалаулылары кездесуде көтерілген мәселелер назардан тыс қалмайтынын жеткізіп, алдағы сессияларда бірқатар заңнамаларға түзетулер енгізетінін айтты. Игерілмей қалды деген қаражатты қазір республикалық бюджетке қайтып алатын деректер өте көп. Осыған байланысты мына мемлекеттік сатып алу туралы заңға және бюджет кодексінде бірқатар өзгерістер мен толықтырулар енгізу қажеттігі білініп отыр. Қай аймаққа, қай өңірге барсақ та мұндай мәселелер алдымыздан шығады. Сондықтан да біз осы күздегі сессияда осы мәселелерді тұрақты түрде назарымызға алып, жалпы республика бойынша шешілуін қадағалайтын боламыз. Ал біздің әзірге айтарымыз осы. Қымбат көрермен, бізді әдеттегідей телеграм каналымыздан да оқи жүріңіздер. Алда ауа райы болжамы жүздескенше. Армысыздар, студияда Жанерке Мұса, назарларыңызға 13-ші шілдес бейсенбіге арнаған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн ала бұлтты, Қостанайда найзағай ойнап жаңбыр жауады. Сынап бағанасы Петропавлда күндіз 32 градус ыстық, түнде 25. Қостанайда күндіз 28 градусқа дейін көтеріледі, түнде 21 градус жылы. Ауа температурасы Көкшетауда күндіз 34, түнде 26. Павлодарда күндіз 35 градус, түнде 25 градус жылы болады. Орталыққа тоқталсақ, Қарағанды мен Жезқазғанда күн ала бұлтты. Ауа температурасы күндіз 36-34 градус, түнде 25. Семей мен Өскеменде де күн ала бұлтты, ауа температурасы күндіз 36-37, түнде Өскеменде 14, Семейде 18 градус жылы болады. Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, Орал мен Ақтөбеде найзағай ойнап жаңбыр жауады. Сынап бағанасы Оралда күндіз 23 градус, түнде 16 градус жылы. Термометр бағаны Атырауда күндіз 30 градусқа дейін көтеріледі, түнде 21. Ақтөбеде күндіз 26 градус, түнде 19. Ақтауда күн ала бұлтты, сынап бағанасы күндіз 24 градус, түнде 16 градус жылы болады. Оңтүстікке қарай ойсақ, ауа температурасы Талдықорғанда күндіз 37 градус ыстық, түнде 24 градус. Қонаевта күндіз 41 градусқа дейін көтеріледі, түнде 24. Қызылордада күн күлімдейді, күндіз 36 градус ыстық, түнде 25 градус. Термометр бағаны Түркістан мен Таразда күндіз 42 градус ыстық, түнде 24-28 градус жылы болады. Мегаполистерге келсек, Шымкент пен Алматыда күн ала бұлтты, сынап бағанасы Шымкентте күндіз 40 градус ыстық, түнде 26 градус. Алматыда күндіз 36 градус, түнде 24 градус жылы болады.
Астанада найзағай ойнап жаңбыр жауады, күндіз 36 градусқа дейін көтеріледі, түнде 23 градус жылы. Назарларыңызға рахмет, жаздай жадырап, күндей күлімдеп жүріңіз.